Сәлем берген құрметті оқушылар, қалдарыңыз қалай? Сенімен бірге Марлон ағай. Бүгін бізде керемет химия пәнінен нұсқа талдау болады, яғни осы жылғы жазғы, яғни 2020 ОБТ базасы. Енді бүгіннен бастап сізге химия пәнінің өзіміздің мегамаз ұжымымызда керемет мұғалім, есімі Дәурен апай болады. Таныспайық. Жалпы Дәурен апай туралы қысқа нұсқа айтатын болсақ, КазГУ университетіндегі химия бакалаврын аяқтады осы жылы. Енді ары қарай қазір магистратурадан білімін жалғастырады. Жалпы ОБТ саласында тәжірибесіне келетін болсақ, 3 жылдан астам уақыт болды, яғни осы ОБТ-ға оқушылар дайындап жүргеніне. Енді бүгіннен бастап бұйырса, сіздерге қызықты өзінің нұсқа талдау видеоларымен, лайфхактарымен, неше түрлі видеолармен қызықтыратын болады. Және де пайдалы әрі керек сіздерге мәліметтермен бөлісіп отыратын болады химия пәніне байланысты. Сондықтан да оқушылар, тамашалаймыз видеоны, соңына дейін қараймыз, достарыңызбен бөлісіңіздер, лайк, комментарий жазыңыздар. Ал онда көп созбай нұсқа талдауымызды бастайық. Қайырлы күн, құрметті оқушылар. Бүгін біз сіздермен 2020 жылдың жаздық ұлттық бірыңғай тестілеуде келген нұсқалардың бірін талдайтын боламыз. Ендеше бастайық, иә. Бірінші сұрақ, сілтілік ортада амбебап индикатор қағазының түсі дейді. Жалпы амбебап индикатор дегеніміз бұл химиялық лабораторияларда кеңінен қолданылатын кішкентай қағаз индикаторлар болып табылады, яғни индикаторлардың бір түрі. Енді алдарыңда жаңағы кішігірім әртүрлі pH-ға сәйкес келетін осы амбебап индикаторға сәйкес келетін түстері келтірілген, иә. Қарайтын болсаңдар, бізде pH 1 мен pH 5-6-ға дейінгі аралық бұл бізде қышқылдық орта болып табылады. pH 7-нің айналасы бейтарап орта, ал pH 8-ден ары қарай pH 14-ке дейінгі аралық бізде негіздік ортаны береді, иә. Енді осы жерден өздерің білетінде, яғни pH неғұрлым 1-ге жақын болған сайын, сәйкесінше соғұрлым күшті қышқыл, немесе керісінше pH неғұрлым 14-ке жақын болған сайын, сәйкесінше күшті негіз болады, иә. Ал сұрағымызға қайта оралатын болсақ, бізде сілтілік ортаны көрсетеді дейді, яғни сілтілік орта 8 бен 14-ке дейінгі pH аралығы, бұл жерде ең сәйкес келетін түс С жауабындағы көк түс, иә. Сы жауабы көк түс бізде дұрыс жауапқа сәйкес келеді. Жақсы, келесі екінші сұрақ. Әлсіз электролиттер дейді. Жалпы негізі күшті қышқылдар мен күшті негіздер бізде күшті электролиттерді құрайды. Ал әлсіз электролиттер сәйкесінше көбінесе әлсіз қышқылдар мен әлсіз негіздерге сәйкес келеді. Ендеше А жауабын қарайық. Калий OH пен азотты қышқыл берілген. Бұл жердегі калий OH бізде күшті қышқыл болғандықтан бұл жауап дұрыс жауапқа сәйкес келмейді. Сәйкесінше калий OH күшті электролит. Б жауабын қарайық. Фосфор қышқылы бізде әлсіз қышқыл, әлсіз электролиттерге жатады, бірақ қасындағы калий OH тағы да бізде күшті қышқыл, иә. С жауабын қарайық. Тұз қышқылы, бұл да күшті қышқыл, сәйкесінше күшті электролит, демек жауапқа сәйкес келмейді. Д жауабын қарайтын болсақ, H2SOH бізде әлсіз қышқыл, демек әлсіз электролиттерге жатады, және аммоний гидроксиді, бұл да әлсіз негіз, яғни әлсіз электролиттерге жатады, иә. Демек дұрыс жауап бізде Д жауабына сәйкес келеді екен. Ал дұрыстығы үшін Е жауабында тексере кетейік. Е жауабында бізде тұз қышқылы мен натрий гидроксиді берілген. Сәйкесінше екеуі де күшті қышқыл және күшті негіз болғандықтан бұлар күшті электролиттерге жатады. Жақсы, келесі үшінші сұрақ. Селен элементінің нейтрон саны дейді. Өздерің білесіңдер, нейтрон санын табу үшін біз элементтің атомдық массасынан реттік номерін азайтамыз, иә. Демек, селеннің атомдық массасы, нейтрон санын табу үшін атомдық массасы 79, селеннің сол жағында төмен бұрышында жазылған, иә. Ал реттік номері 34, жоғарғы жағында жазылған. 79-дан 34 азайтатын болсақ 45. Демек, нейтрон саны 45-ке, яғни С жауабына сәйкес келеді екен. Келесі, төртінші сұрақ. Хлор анионына сапалық реактив дейді. Бұл жерде мынандай нәрсе бар. Сапалық реактивтер, реакциялар бізде көбінесе тұнбаның түзілуі бойынша, яғни тұнба түсінің өзгеру, тұнбаның жаңағы түскен кездегі түсі бойынша, не болмаса анық тұнбаның өзге көрінуі бойынша, не болмаса әртүрлі газдардың бөлінуі бойынша сапалық реакциялар анықталады. Демек, бұл жерде бізге хлордікін анықтау үшін ерігіштік кестесін қолдануымызға болады, иә. Яғни хлор тұнба түзетін иондар қандай иондар екен, хлор анионына сәйкесін қарап көрейік. Арген ерімейді деп тұр, иә, тұнба түзеді деп тұр, және де бұл жерде басқа СНАП иондарымен, 2 плюс иондарымен тұнба түседі екен. Бізге берілген жауаптардың ішінде бізде аргентум, яғни С жауабы келтірілген. Бұндағы аргентум хлор бізде ақ түсті тұнба, иә, яғни ақ түсті тұнбаның жаңағы колбан түбінде түзілуінен біз хлор ионы бар екендігін анықтай алатын болып табыламыз.
Келесі 5-ші сұрақ өнеркәсіпте этиленді алатын зат дейді. Өздерің білетіндей, бізде Қазақстанда батыс өңірде жаңағы табиғи мұнайдың газдың кен қоры бар. Яғни осы табиғи газдың мұнайдың құрамында бізде алкандар алынады. Солардың ішінде алкандардың екінші өкілі бұл бізде этан. Яғни осы этан жалпы формуласы C2H6 этанды бізде дегидрлеу арқылы, яғни сутегін бөлу арқылы этилен C2H4 алынатын болып табылады. Демек, дұрыс жауап этан Е жауабына сәйкес келеді. Келесі 6-шы сұрақ. Электрондық қабаттағы орбитальдарды не деп атайды дейді. Бұл жерде дұрыс жауап энергетикалық деңгейші дейді. Яғни, электрондық қабаттағы әрбір орбиталь сол элементке сәйкес энергетикалық деңгейшілерді білдіреді. Басқа жауаптардың барлығы дұрыс жауапқа сәйкес келмейді. Яғни, энергетикалық орбиталь, электрондық конфигурация, электрондық деңгей және энергетикалық формула жауаптары дұрыс жауапты қанағаттандырмайды. Жақсы, келесі 7-ші есеп. Берілгені бойынша 245 грамм калий хлоратын айырғанда түзілетін оттектің массасы. Калий хлоратының формуласы бізде калий хлор O3. Айыратын болсақ, калий хлор қосылған оттегі бөліп түзіледі. Енді реакцияны теңестірейік. Калий хлор атомдары реакцияға дейін бір-бірден, реакциядан кейін бір-бірден. Ал оттек атомы реакцияға дейін үшеу, реакциядан кейін екеу болып тұр. Демек, теңестіру үшін реакциядан кейінгі оттектің алдына 3 коэффициентін қоямыз, ал реакцияға дейінгі калий хлор атомдың алдына 2-ні қоямыз. Демек, енді қалған калий және хлор атомдарын теңестіру үшін де реакциядан кейінгі калий хлордың алдына 2 коэффициентін қоямыз. Енді ары қарай есептің берілгені бойынша калий хлоратының массасы 245 грамм дейді. Демек, калий хлоратының жоғарғы жағында 245 грамм бөлімінде калий хлоратының молекулалық массасы екеселенген. 2 калий хлор O3. Бұл дегеніміз тең болады. 2 көбейтілген калийдікі 39 атомдық массасы қосылған хлордың атомдық массасы 35 қосылған оттектің атомдық массасы 16 көбейтілген 3. Бұлардың барлығы бізде 245 граммға сәйкес келеді. Грамм бөлінген мольға. Енді ары қарай бөлімінде 245 грамм бөлінген мольді жазып қояйық. Бізге ары қарай түзілген оттегінің массасын табу керек. Оттектің үстіңгі жағында, демек, x грамм бөлімінде 3O2-нің молекулалық массасы. Ол дегеніміз 3 көбейтілген оттектің атомдық массасы 16 көбейтілген 2, барлығы сәйкесінше 96 грамм бөлінген мольға сәйкес болады. Демек, бөлімінде 96 грамм бөлінген моль. Осы жерден x-ті табатын болсақ, 245 көбейтілген 96 бөлінген 245. Осы жерден x-іміз 96 грамм оттегі бөлінеді екен. Жақсы, келесі 8-ші сұрақ. 196 грамм сұйытылған күкірт қышқылы мен әрекеттесетін мырыштың массасы дейді. Ең бірінші әрине міндетті түрде реакциясынан бастаймыз. Күкірт қышқылы бізде H2SO4 қосылған әрекеттесетін мырыш. Реакция нәтижесінде бізде мырыш күкірт қышқылының құрамындағы сутегінің орнын басып, мырыш сульфаты және де сутегі бөлініп шығады. Осы жерден 196 грамм сұйытылған күкірт қышқылына сәйкес келетін масса 196 грамм. Бөлімінде күкірт қышқылының молекулалық массасын есептейміз, MH2SO4. Бұл дегеніміз 1 көбейтілген 2-ге қосылған күкірттің атомдық массасы 32, қосылған оттектің атомдық массасы 16, көбейтілген 4, 98 грамм бөлінген мольға сәйкес келеді. Демек, бөлімінде 98 грамм. Ал әрекеттесетін мырыштың массасы бізде x грамм, мырыштың бөлімінде атомдық массасы 65-ті құрайды. Осыдан x-ті табатын болсақ, x тең болады 196 грамм көбейтілген 65 грамм. Бөлімінде 98 грамм бөлінген моль. 196 мен 98-ді қысқартатын болсақ, 2-ге қысқарады. Демек, 2 көбейтілген 65, бұл дегеніміз 130 грамм. Яғни, 196 грамм сұйытылған күкірт қышқылы мен 130 грамм мырыш реакцияға түседі екен. Бұл бізде А жауабына сәйкес келеді. Келесі 9-ші есеп. 400 грамм натрий гидроксиді мен азот қышқылы әрекеттескенде түзілетін тұздың массасы дейді. Демек, натрий гидроксиді мен азот қышқылы арасындағы тұздың реакциясын жазудан бастаймыз. Натрий гидроксиді қосылған HNO3
Бұл жерде бізде алмасу реакциясы жүреді, сәйкесінше натрий нитраты және де су түзіледі. Бізден түзілген тұздың массасы деп тұр. Тұздар дегеніміз өздерің білетіндей метал катионнан және де қышқыл қалдық анионнан тұрады. Демек, біздің жағдайда бұл натрий нитраты тұз болып табылады екен. Ал берілгені бойынша есептің натрий гидроксидінің массасы 400 грамм дейді. Бөлімінде натрий гидроксидінің молекулалық массасы. Есептейік. Натрийдің атомдық массасы 23, қосылған оттектің атомдық массасы 16, қосылған 1. Тең болады 40 грамм бөлінген мольға. Демек, натрий гидроксидінің бөлімінде 40 грамм бөлінген моль, ал түзілген тұзымыздың массасы бізде x грамм, ал түзілген тұздың молекулалық массасын, яғни натрий NO3-тің молекулалық массасын есептейтін болсақ, 23, қосылған азот 14, қосылған оттек 16, көбейтілген индексіндағы 3-ке, ол деп отырғанымыз тең болады. 4-ке қосылған 23, тең 85 грамм бөлінген мольға сәйкес келеді екен. Яғни бөлімінде 85 грамм бөлінген моль. Осы жерден енді ары қарай x-ті табатын болсақ, 400 граммды көбейтеміз 85 грамм бөлінген мольға, бөлеміз 40 граммға. Осы жерден 400 бен 40 қысқарады, сәйкесінше реакция нәтижесінде жауабы ретінде бізде 850 грамм түзілген тұзымыз, яғни натрий NO3-іміз түзіледі екен. Бұл бізде D жауабына сәйкес келеді. Келесі 10-шы сұрақ. Отын толық жанбаған кезде түзілетін улы газ дейді. Яғни отын деп біз өздерің білетінде қалыпты жағдайда көмірді аламыз. Егер оттектің мөлшері жеткілікті болатын болса, көмір мен оттек арасындағы реакция нәтижесінде бізде CO2, яғни көмір қышқыл газы түзіледі. Ал егер оттек мөлшері жеткіліксіз болған жағдайда, бізде көміртектің валенттілігі толыққанды қанағаттандырылмай, сәйкесінше көміртек 2 валентті оксиді CO түзілетін болып табылады екен. Яғни біздің жағдайда бұл D жауабы. Яғни оттек толыққанды жанатындай оттегі жеткіліксіз болған дегенді білдіреді. Бұл түзілген CO-ны басқаша иісті газ деп те атаймыз. Келесі 11-ші сұрақта. Мәрмәр мен тұз қышқылының әрекеттестіргенде газ жылдам бөлінеді дейді. Яғни қандай жағдайда газ бөліну реакциясы бөлінуі жылдам болатынын көрсетуіміз керек. Мәрмәр дегеніміз жалпы формуласы кальций CO3 болатын кальций карбонаты. Тұз қышқылымен реакциясын жазып көретін болсақ, аш хлормен реакциясы нәтижесінде бізде кальций хлоридімен H2CO3 бөлінеді. Бұл жерде яғни бөлінген көмір қышқылы бізде өте тұрақсыз. Ол бір демде CO2 көмір қышқыл газымен суға бөлініп ыдырап кетеді. Бұл жердегі айтып отырған жылдам бөлінетін газ деп отырғаны, бұл бізде CO2, яғни көмір қышқыл газы. Енді берілген жауаптардың ішінде осы көмір қышқылының жылдам бөлінуіне қандай фактор әсер етеді дейтін болсақ, бұл бізде қышқылды сұйылту, яғни аш хлордың сұйытылған түрін реакцияға алуымыз керек болып табылады. Келесі 12-ші сұрақ. Бір мезгілде ерітіндіде бола алатын иондар дейді. Қандай иондар бізде бір мезгілде ерітіндіде бола алады? Бұл бізде бір-бірімен тұнба түзбейтін иондар. Яғни себебі егер мысалға бір-бірімен тұнба түсетін иондар ешқашан бір ерітіндіде бола алмайды. Себебі екеуі бір-бірін кезіктірген кезде міндетті түрде бірден тұнба түзіліп кетеді. Демек, бұл жерде ерігіштік таблицасын қолданамыз екен. Берілген жауаптардың ішінде А жауабын қарайтын болсақ, кальций және де фосфат иондары дейді. Кальций фосфатын қарастырайық. Кальций және де сәйкесінше фосфат ионы бізде нерастворимый, яғни ериді дейді, демек, ермейді дейді, демек, бұл бізде тұнба. Сәйкесінше екеуі бір ерітіндінің құрамында болуы мүмкін емес екен. Демек, А жауабын жауаптан сызып тастаймыз. Келесі Б жауабына қарайтын болсақ, қорғасы және де сульфид иондары дейді. Тағы да ерігіштік таблицаға қарап көрейік. Қорғасын иондары оған сәйкес келетін сульфид иондары. Бұл жерде де ерімейді деп тұр, демек сәйкесінше екеуі ерітіндіде болуы мүмкін емес екен. Бұл жауапты да жауаптан сызып тастаймыз. Келесі С жауабын қарайтын болсақ, магний және нитрат иондары дейді. Магний иондары мен нитрат иондарын қарастыратын болсақ, магний нитраты ериді деп тұр. Демек екеуі де суда еритін болса, бір-бірінде ерітіндінің құрамында ион күйінде бірге бола алады екен. Демек, дұрыс жауап С жауабына сәйкес келеді. Қалғанды және Е жауаптарында қарастырып көретін болсаңдар, бұлар да ерітіндіде тұнба түсетіндігін көрулеріне болады.
Келесі 13-ші сұрақ. 1 моль натрий сульфатын суда еріткенде толық диссоциацияға ұшыраса түзілген сульфат ионының зат мөлшері дейді. Натрий сульфатын толық диссоциацияға ұшырату теңдеуін жазып көрейік. Бірінші натрий 2С4. Бұл диссоциацияға ұшыраған кезде натрий катиондарына және сульфат аниондарына ыдырайды. Демек, натрийдің реакцияға дейін 2 атом болғандықтан 2 коэффициент алдына шығады да, 2 натрий плюс қосылған SO4 2 минус болады. Енді 1 моль натрий сульфаты суда еткен кезде түзілетін сульфат иондарының зат мөлшері X мольға сәйкес келеді. Егер қалып жағдайда 1 моль натрий сульфатында бөлімінде, яғни бұл жерде біз натрий сульфатының алдындағы коэффициентіне қараймыз. Ешқандай коэффициентте сан қойылмаған болса, демек бұл бізде 1 деп алынатын білесіңдер. Сульфат ионының да бөлімінде тура сондай 1 моль деп аламыз. Сәйкесінше X-ті табатын болсақ, бұл бізде қанша? 1 мольға тең болады. Е жауабына сәйкес келеді екен. Жақсы, келесі 14-ші сұрақ. Массасы 147 грамм магний карбонатын қатты қыздырғанда 60 грамм магний оксиді түзілді. Магний оксидін теориялық мүмкіндікпен салыстырғанда шығымы дейді. Ең бірінші есепті әдеттегідей химиялық реакциясын жазудан бастайық. Магний карбонатын жоғары температурада қыздыратын болсақ, бізде магний оксиді және де көмір қышқыл газы бөлініп шығады. Енді берілген 147 грамм магний карбонатын жаңағы теориялық тұрғыда есеп қанша магний оксиді түзілетіндігін бірінші есептеп алуымыз керек болады. Ол үшін 147 грамм магний карбонатының үстіндегі массасы 147 грамм бөлімінде магний карбонатының молекулалық массасы. Есептейтін болсақ, магнийдің атомдық массасы 24, қосылған көміртектің атомдық массасы 12, қосылған оттегінің атомдық массасы 16, көбейтілген 3-ке тең 48. Осыдан бізде магний карбонатының молекулалық массасы 84 грамм бөлінген мольді құрайды екен. Демек бөлімінде 84 грамм бөлінген моль. Ал осы теориялық мүмкіндікке сәйкес түзілетін жаңағы магний оксидінің массасын X грамм деп аламыз, бөлімінде магний оксидінің молекулалық массасы. Ол деп отырғанымыз 24, қосылған 16, тең болады 40 грамм бөлінген мольға. Бөлімінде 40 грамм бөлінген моль болады екен. Енді осы жерден X-ті табатын болсақ, яғни теориялық бойынша түзілуі керек магний оксидінің массасы 147 грамм көбейтілген 40 грамм бөлінген моль бөлінген 84 грамм бөлінген моль. Осы жерден X-іміз 70 граммды құрайды екен. Демек, бізде теориялық, яғни 100% шығыммен өнім толықтай алынған кезде 70 грамм магний оксиді алыну керек болған. Бірақ есептің шартында бізге айтады, 70 алыну керек 70 граммның тек қана 60 граммы алынды деп. Демек, шығымды табу үшін 70 граммыз бізде теория бойынша алыну керек 100%-ке сәйкес келеді, ал алынған 60 граммыз бізде қанша процентке, яғни X процентке сәйкес келеді деп X-ті табамыз. Осыдан X-ті табатын болсақ, 60 көбейтілген 100 бөлінген 70% бұл дегеніміз 85-71% шығыммен алынған магний оксидінің массасы екен деп айталамыз. Бұл бізде E жауабына сәйкес келеді. Келесі 15-ші сұрақ. Тіс емдеу емханасында жүйке жасушаларын жансыздандыру үшін құрамында мышьяктың 3 оксиді бар дәрі қолданылады дейді. Оксидтегі мышьяктың пайыздық құрамы дейді. Бұл жерде берілген бірінші сөйлемді қарасаңдар, тек қана қарапайым материал ретінде келтірілген, есепке ешқандай қатысы жоқ. Ары қарай бізге тек қана керек мышьяк оксиді және оның құрамындағы мышьяктың массалық пайыздық құрамы. Яғни ол үшін бірінші мышьяк оксидінің формуласын жазайық. 3 валентті болған кезде арсеникум 2, О3 болады. Енді пайыздық үлесін табу үшін осы мышьяк оксидінің молекулалық массасын табамыз. Ол бізде мышьяктың атомдық массасы 75, көбейтеміз индексіндағы 2-ге, қосамыз оттектің атомдық массасы 16, көбейтеміз индексіндағы 3-ке. Демек, бұл жерде 150 қосылған 48 тең болады 198 грамм бөлінген моль атомдық молекулалық массасын сәйкес келеді. Енді осы жердегі мышьяктың пайыздық үлесін табу үшін, яғни омега арсеникум деп отырғанымыз тең болады 2 мышьяк атомының молекулалық массасын бөлеміз жалпы мышьяк оксидінің молекулалық массасына. Сәйкесінше бұл жерде 2 мышьяк атомының молекулалық массасы 150 грамм бөлінген моль, ал жалпы мышьяк оксидінің молекулалық массасы
Өзіміз есептеп алғанда 198 грамм бөлінген моль. Осының барлығын көбейтеміз 100%-ке, себебі біз жаңағы массалық үлес пайыздық есептер кезінде үнемі қолданыламыз. 150-ді бөлеміз 198-ге, тең болады 75-те 76 пайызды құрайды екен жауабы. Бұл бізде С жауабына сәйкес келеді. Жақсы, келесі 16-шы сұрақ. Бутаденді гидрлегенде 28-де 6 грамм бутан мен бутен 2 қоспасы түзілді дейді. Ал егер қоспаны бромдаған кезде 43,2 грамм дибром бутан түзілетін болса, бутанға айналған бутаденнің зат мөлшері дейді. Ең бірінші біз есептің берілген шартынан білуіміз керек, бұл алкандар мен алкендердің коллаген жаңағы галогендермен реакциясын, иә. Бұл жерде егер алкандар мен алкендердің галогенмен реакциясын білетін болсаңдар, тек қана алкендерде жаңағы галогендермен реакцияға түскенде дигалоген алкандар алуымызға болады. Демек, бұл жерде броммен реакцияға түсетін біздің жағдайда алкен, яғни бутен екен, иә. Бутеннің жалпы формуласын қысқар түрде жазатын болсақ, C4H8 қосылған бром атымен реакцияға түсетін болса, бром 2 реакция нәтижесінде бізде C4H8 бром 2, яғни бром бутан түзілетін болып табылады. Енді осы жерден жаңағы реакция нәтижесінде бізде 43-те 2 грамм дибром бутан түзілді дейді. 43-те 2 грамм. Үстінде масса алғандықтан бөлімінде дибром бутанның молекулалық массасын табамыз. C4H8 бром 2, яғни ол дегеніміз 12 көбейтілген 4 қосылған 1 көбейтілген 8 қосылған 180 көбейтілген 2-ге, иә. Тең болады. ...216-ға сәйкес келеді екен. Демек, бөлімінде 216 грамм бөлінген моль. Ал енді осы жерде бізге 43-те 2 грамм дибром бутан түзілуі үшін бром жаңағы бутеннің қанша массасы кеткенін есептеп алайық. Бұл бізде 2 грамм болады, иә. Бөлімінде бутеннің молекулалық массасы C4H8 тең болады 12 көбейтілген 4 қосылған 1 көбейтілген 8, иә, яғни 48 қосылған 8 ол деп отырғанымыз тең болады 56 грамм бөлінген мольға. Яғни бөлімінде 56 грамм бөлінген моль. Осыдан X-ті табатын болсақ 56 көбейтілген 43-те 2 бөлінген 216-ға X-іміз тең болады 11,2 граммға сәйкес келеді екен. Ал жаңағы бізде есептің берілгенде айтылған, иә, бутан мен бутеннің қоспасының жалпы массасы 28-де 6 грамм дейді. Ал сол жалпы массаның жаңағы массадан бутеннің массасын алып тастайтын болсақ, бутанның массасы, яғни M4H10 деп отырғанымыз тең болады 28-де 6 граммнан азайтамыз 11-де 2 граммды. Тең болады 17,4 грамм екен бутанның массасы. Енді бізден сұрап тұрған бутанға айналған бутаденнің зат мөлшері дейді. Ол үшін реакцияны қайта жазайық. Бутаденіміз C4H6 қосылған сутек қатысында гидрлеп бутан аламыз. C4H10. Сутектің алдына 2 коэффициентін қойып теңестіреміз. Енді бөлінген бутанның бізде массасы 11,2 грамм. Бөлімінде бутанның молекулалық массасы 58-ге сәйкес келеді. Ал бутаденнің үстінде X моль, бөлімінде 1 моль. Осыдан X-ті табатын болсақ 0,2 моль шығады екен. Яғни бұл бізде Е жауабына сәйкес келеді. Жақсы, келесі 17-ші сұрақ. Массасы 120 грамм темір 3 валентті сульфатын сілтімен әрекеттестіріп, алынған тұнбаны қыздырғанда түзілген оксидтің массасы дейді. Жақсы, бірінші темір сульфатын сілтімен әрекеттестіріп дейді, яғни кез келген сілтіні алуымызға болады. Темір 3 валентті сульфатының формуласы феррум 2, SO4, 3. Біз өзімізге ең қолайлы натрий гидроксидін алайық. Натрий OH пен реакциясы нәтижесінде бізде феррум OH 3 қызыл түсті тұнбасы және де натрий 2 SO4 түзіледі. Енді теңестіретін болсақ, темір реакцияға дейін 2, демек алдына 2-ні қоямыз. Ары қарай
натрий реакцияға дейін 2, тағы да алдына 2-ні қойып көремде. Сульфат реакцияға дейін 3, демек алдына 3 қойылады. Керісінше бұл жерді қайтадан алмастырып, натрий OH-тың алдына 6 коэффициентін қоямыз. Жақсы, енді ары қарай, осы бірінші алынған тұнбамыз бізде темір гидроксиді, феррум OH3. Осыны ары қарай температура қатысында қыздыратын болсақ, бізде темірдің 3 валент оксиді, яғни феррум 2O3 және де су молекулалар түзілетін болып табылады. Теңестірейік, алдына 3 қоямыз, е? 2, 6, 3, теңесті, е? Жақсы, енді осы жерден бірінші 120 грамм темірден бөлінетін тұнба темір гидроксидінің массасын тауып алайық. Темірдің үстінде 120 грамм бөлімінде молекулалық массасы феррум 2, SO4, 3-тің молекулалық массасын табайық. Тең болады 56, көбейтілген 2, қосылған 3, көбейтілген күкірт 32, қосылған 16, көбейтілген 4. Жалпысы 400 грамм бөлінген мольға сәйкес келеді екен. Демек, бөлімінде 400 грамм бөлінген моль. Және де тура осылай темір гидроксидінің да молекулалық массасын тауып аламыз. Өйткені бізге қазір темір гидроксидінің массасын табу керек болады. Ол деп отырғанымыз темір феррум 56, қосылған 3 көбейтілген 16, қосылған 1, тең болады 107 грамм бөлінген мольға. Бұл табылған 107 грамм бөлінген мольді 2-ке көбейтеміз, себебі бұл жерде теңестіргеннен кейінгі темір гидроксидінің коэффициентінде 2 саны қойылған. Демек 2-ке көбейтетін болсақ 214 грамм бөлінген моль. Осыдан x-ті табатын болсақ, x-іміз бізде 120 көбейтілген 214 бөлінген 400-ге сәйкес келеді. Бұл жерде 64,2 грамм темір гидроксидіні бөлінген екен. Енді осы ары қарай темір гидроксидінің 64,2 грамм массасын қолдана отырып, бөлінген темір оксидінің массасын x грамм деп табамыз. Темір гидроксидінің бөлімінде 214 грамм бөлінген моль тағы да. Ал темір оксидінің молекулалық массасын есептейтін болсақ, 56 көбейтілген 2-ге қосылған 16 көбейтілген 3-ке. Ол дегеніміз 160 грамм бөлінген мольға сәйкес. Осы жерден x-ті ары қарай табатын болсақ, x тең болады 64,2 көбейтілген 160 грамм бөлінген 214 грамм, тең болады 48 граммға. Демек, жаңағы 120 грамм темір сульфатын сілтімен әрекеттестіріп, ары қарай алынған тұнбаны қыздырған кезде түзілетін темір 3 валент оксидінің массасы бізде 48 граммды құрайды екен. Бұл А жауабына сәйкес келеді. Жақсы, келесі 18-ші сұрақ. Натрий карбонатының ерігіштігі 20 Цельсий градуста 1000 грамм суда 218-ге тең болса дейді. Қаныққан ерітіндідегі тұздың массалық үлесі дейді. Яғни бұл жердегі ерітінділердің массалық үлестеріне сәйкес өздерің білетіндей формуламыз бар. Бұл дегеніміз массалық үлес тең болады еріген заттың массасының ерітіндінің массасына қатынасын 100%-ке көбейткенге тең. Бұл дегеніміз еріген затымыз бізде натрий карбонаты 218 граммы еріген, жалпы ерітінді жаңағы 1000 грамм суда ерітілген. Ерітіндінің құрамына бізде еріткішпен еріген заттың массалары қатар кіреді, көбейтеміз 100%-ке. Ол дегеніміз 17,9%-ке сәйкес келеді екен. Астына жазып өтейін, ерітіндінің массасы деп отырғанымыз масса еріген зат пен масса еріткіштің қосындылы массаларының қосындысын беретін болып табылады. Ал біздің жағдайда жаңағы 1000 грамм суымыз бізде еріткіш болып тұрды, ал еріген затымыз 218 грамм натрий карбонатын құрап тұр. Жақсы, келесі 19-ші сұрақ. Құрамында 45% натрий хлориді мен 55% калий хлориді бар 200 грамм қоспа хлордың массалық үлесі дейді. Ең бірінші жаңағы
200 грамм қоспаның құрамындағы натрий хлориді мен калий хлоридінің массаларын тауып алуымызға болады, иә? Яғни ол дегеніміз бірінші натрий хлоридінің массасын табудан бастайтын болсақ, 200 грамм жалпы ерітіндіміз 100%, ал соның 45%-ін құрайтын натрий хлордың массасы x грамм, иә? Осыдан x-іміз тең болады. 200 көбейтілген 45 бөлінген 100-ге дейтін болсақ, жалпы x-іміз 90 грамм натрий хлор бар екен 200 грамм жаңа қоспаның құрамында. Ал келесі калий хлорды есептейтін болсақ, тағы да 200-де 100%, 55-те x грамм, иә? Осы жерден x-імізді табатын болсақ, 110 грамм. Демек, 200 грамм қоспамыздың 90 граммы натрий хлоридіне, 110 граммы калий хлоридіне тесілі екен. Ал бізге табу керек жалпы қоспалардың құрамындағы хлордың массалық үлесін, иә? Ол үшін енді ары қарай біз жеке-жеке натрий хлордың және де калий хлордың құрамындағы хлордың массалық үлестерін тауып аламыз. Хлордың массалық үлесін табу үшін жалпы хлордың молекулалық массасын бөлеміз натрий хлордың молекулалық массасына, иә? Көбейтеміз 100%-ке міндетті түрде. Бұл деп отырғанымыз тең болады 35:5 бөлінген натрий хлордың молекулалық массасы 74:5, иә? Ой, 28:5, кешіріңдер. Так, 23 қосылған 35:5 қазір 28:5-ке тең болады екен. Көбейтеміз 100%-ке. Енді екеуінің қатынасын табатын болсақ, 60.69%, не болмаса 60.7% деп алайық, иә? Жуықтап. Келесі ары қарай тура осылай хлордың массалық үлесін тауып алдық. Демек, енді натрий хлордың массасына тиесілі 90 граммдағы хлордың массасын табайық. Бұндағы 90 грамм дегеніміз жалпы натрий хлорға сәйкес келетін 100%-тік массасына, оның құрамындағы 67%-ді құрайтын хлорға сәйкес келетін массаны x деп аламыз, иә? Осы жерден x-ті табатын болсақ, 90 көбейтілген 67 бөлінген 100-ге, бұл жерде x-іміз 54.6 граммды құрайды екен. Енді тура осылай жаңағы калий хлордың құрамындағы хлордың массалық үлесін тауып алайық. Ол үшін хлордың молекулалық массасына бөлеміз калий хлордың молекулалық массасы қатынастарын аламыз, яғни көбейтілген 100%. Осы жерден 35:5-ті бөлеміз калий хлордың молекулалық массасы 74:5-ке. Көбейтеміз 100%-ке тең болады. 47.7% деп алайық жуық шамамен. Енді ары қарай осы тағы да 47.7%-ке сәйкес келетін калий хлордың құрамындағы хлордың массалық үлесін табатын болсақ, 110 граммыз жалпы 100%, ал x граммыз 47.7% деп x-ті табамыз, иә? Осыдан x-іміз тең болады 52.4 граммға сәйкес екен. Яғни калий хлордың құрамындағы және де натрий хлордың құрамындағы хлордың массаларын тауып алғаннан кейін жалпы қоспаның құрамындағы массалық үлесін табу қиын емес, иә? Яғни массалық үлесін табу үшін хлордың калий хлор мен натрий хлордың құрамындағы хлордың массаларын 54.6-ны 52.4-ке өзара қосып, жалпы қоспаның 200 грамм массасына бөліп 100%-ке көбейтеміз, иә? Осы жерден есеп нәтижесінде қазір 53.5% шығады екен. 53.5% бұл бізде Д жауабына сәйкес келеді. Жақсы, келесі 20-шы сұрақ. Ара балының тәтті болу себебі дейді. Өздерің білесіңдер, бұл жерде бізге тәтті дәм беретін жаңағы көмірсулардың өкілдері кіреді. Соның ішінде ара балының құрамына сахароза, фруктоза кіретін болып табылады. Жауаптарды қарайық, иә? Бірінші А жауабын қарайтын болсақ, сахароза дұрыс жауапқа кіреді, бірақ қасында тұрған целлюлоза дұрыс емес, иә? Сіз тастаймыз. Келесі Б жауабында крахмал да дұрыс жауап емес, целлюлоза екеуі де, демек сіз тастаймыз. С жауабында глюкоза дұрыс жауап болғанымен, глюкоза кіреді, бірақ мальтоза дұрыс жауап емес. Келесі Д жауабында глицерин және этилен гликоль дейді, иә? Бұлар көмірсуларға қатысты емес, бұлар көп атымды спирттер, иә? Демек, бізде дұрыс жауап сахароза және фруктоза Е жауабы кіретін болып табылады.
Келесі 21-ші сұрақ. Сулы ертінділерінде сутектің 3 катионын түзетін заттар дейді. Енді бұл өте қарапайым, яғни сул ертіндеде сутектің 3 катионын түзу үшін, олар кәдімгі қалыпты жағдайда да формулада сутектің 3 атомы болу керек. Демек, жауаптардан 3 сутек атомы бар жауаптар F және де G жауаптарына сәйкес келетін. Бор қышқылы мен фосфор қышқылын таңдай аламыз екен. Жақсы, келесі 22-ші сұрақ. Химиялық реакцияның температуралық коэффициенті 2-ке тең болатын болса, температураны 60 градусқа көтергенде реакция жылдамдығы дейді. Бұл жерде бізде Ван Гофтың ережесі бар, яғни температураны әр 10 градусқа көтерген сайын реакция жылдамдығының 2 немесе 4 есе артатындығы. Соған сәйкес дайын формула бар, яғни N тең болады гамманың T2 азайтылған T1 бөлінген 10-ға. Бұл жердегі N деп отырғанымыз реакция жылдамдығының өзгеруі, гамма деп отырғанымыз температуралық коэффициент, ал T2 және T1 соңғы және бастапқы температураларға сәйкес келеді. Демек, есептің шарты бойынша реакция жылдамдығын табу керек болғандықтан бізге N-ді анықтау керек екен. Олай болса, N деп отырғанымыз тең болады, температуралық коэффициентіміз 2, ал 60 жаңағы температура 60 градусқа көтерілген деп тұрғандықтан бастапқы және соңғы температураларының айырымы 60-ты білдіреді деген сөз. Демек, бірден 60 бөлінген 10 деп жазамыз. Сәйкесінше 2-нің 6 дәрежесі ол деп отырғанымыз бізде 64-ке сәйкес келеді. Демек, дұрыс жауап А жауабына сәйкес келеді екен. Жақсы, келесі 23-ші сұрақ. 12,8 грамм мыс концентрлі күкірт қышқылымен әрекеттескенде түзілген газдың мөлшері, көлемі және массасы дейді. Бұл жерде яғни мыс, купрум. Егер концентрлі күкірт қышқылымен әрекеттесетін болатын болса, H2SO4 концентрлі. Бізде реакция нәтижесінде купрум SO4, SO2 және де H2O түзілетін болып табылады. Теңестірейік. Күкірт қышқылының алдына 2-ні қоямыз, 2, демек, судың алдына да 2 коэффициентін қоятын болсақ, барлығы теңесті, енді реакцияға дейін бізде 12,8 грамм мыс әрекеттескенде түзілген газдың мөлшері дейді. Бізде түзіліп тұрған газ күкірттек 4 валентті оксиді, X грамм деп. Бірінші массасын табудан бастайық. Не болмаса, жарайды, массасын табудан бастайық, бірінші X грамм деп. Бөлімінде мыстың атомдық массасы 64, бұл жерде молекулалық массасына да сәйкес келіп тұр, грамм бөлінген моль. Ал күкірт 4 валент оксидінің молекулалық массасын табатын болсақ, 32 қосылған 16 көбейтілген 2 тең болады 64 грамм бөлінген мольға. Демек, бөлімінде 64 грамм бөлінген моль. Осыдан X-ті табатын болсақ, яғни 12,8 көбейтілген 64 бөлінген 64. Бұл жерде 64 пен 64 өзара қысқарып, 12,8 грамм массасы қалады екен. Жауаптан бірінші массасын табайық. А жауабы 12,8 грамм екен. Сосын енді ары қарай зат мөлшерін табатын болсақ, зат мөлшерін табу үшін өздерің білесіңдер. Зат мөлшері тең болады массаның молекулалық массаға қатынасы арқылы өрнектеледі. Бізде массамыз 12,8 грамм екен белгілі болды. Ал жаңағы күкірт 4 валентті оксидінің молекулалық массасы 64 грамм бөлінген моль. Осы жерден зат мөлшерінің 0,2 мольге сәйкес келетіндігін анықтай аламыз. Ары қарай көлемді табу үшін жаңағы осы тапқан зат мөлшерін қалыпты жағдайдағы көлемге көбейту жеткілікті. Ал қалыпты жағдайдағы көлем өздерің білетіндей 22,4 көбейтілген 0,2 мольға. Сәйкесінше бізде 11,10 ой, кешіріңдер, қазір. Тең болады 44,48 литрге. 4,48 литр. Демек, жауаптарды қарайтын болсақ, А жауабы 12,8 грамм, Е жауабы 4,48 литр, және де Д жауабы 0,2 мольді құрайды екен. Жақсы, келесі 24-ші сұрақ. Түстері қызыл, сары, және де сарғыш жасыл болатын бейметалдар дейді. Бірінші йодты қарайық. Йод бізде қара түсті, немесе қара қою, қоңғыр түсті дейміз ба? Сондай түсті қатты зат, демек бірден жауаптан сызып тастаймыз. Сутек дейді, бұл бізде газ, яғни өздерің білесіңдер, бұл түссіз.
күкіртті қарайтын болсақ, бізде күкірт, иә, сары түсті болып келеді. Күкірт, демек, бұл сы жауабы сары түсті. Күкіртті таптық, сары түсті, яғни бейметал табылды. Келесі бромды қарайтын болсақ, бұл бізде қызғыл түсті сұйықтық екен. Демек, қызыл түсті сұйықтық бейметалды таптық. Және де хлорды қарайтын болсақ, бұл бізде сары немесе сары жасыл түсті газ болып табылады. Сәйкесінше осылайша, үш түсті бейметалды да қарастырдық, иә. Жақсы, келесі 25-ші сұрақ, C9H12 бензол қатыларының изомерлері дейді, иә? Сендерге келесі сайтта жауапта берілген барлық заттардың формулаларын келтірдім. Енді осы жерден тек қана жалпы формуласы C9H12 болатын қосылыстарды табу ғана қалады, иә? Қарайтын болсақ, бұл жауаптардың ішінде тек қана пропилбензол мен кумолдың жалпы көміртегі мен сутектерінің саны C9H12-ке сәйкес келетіндігін көруімізге болады. Яғни бұл жерден біз F және де J жауаптарын талдайтын болып табыламыз. Жақсы, келесі 26-шы сұрақ. Магний-2+ пен гидросульфат, яғни HSO4- иондары түзетін қосылыстың формуласы мен атауы дейді. Яғни жазып көрейік. Магний 2+ қосылған HSO4-, иә. Бізде нәтижесінде магний HSO4 2 еселенген. Яғни магний гидросульфаты түзіледі. Енді жауаптардан қарайтын болсақ, магний сульфаты дұрыс емес, магний жай ғана гидросульфат дұрыс емес, себебі бізде магний 2 валент, ал гидросульфат 1 валентті болып табылады, иә. С жауабы да дұрыс емес. Ди гидросульфаты дейді, бұл жауапта дұрыс емес, иә. Магний HSO4 дейді, бұл жауапта дұрыс емес. Магний гидросульфаты жауабы дұрыс, және де магний HSO4 2 еселенген дейтін F және де J жауаптары дұрыс жауап болып табылады. Ал H жауабындағы магний гидроксосульфаты дейтін, бұл жерде гидро емес, гидроксо болып тұр, иә. Яғни мүлдем басқа элемент атомы кіріп тұр, иә. Жақсы, келесі 27-ші сұрақ. 180 грамм глюкоза толық тотығу үшін қажетті оттегінің көлемі дейді. Яғни глюкозаны толық тотығу деген өздеріңе белгілі фотосинтез процесі, иә. Яғни C6H12O6 глюкозаны формасы тотықтырып оттегін қозатын болсақ, реакция нәтижесінде бізде көмір қышқыл газы мен су түзіледі. Реакцияны теңестірейік, көмір қышқыл газының алдына 6 және де судың алдына 6 коэффициенттерін қоямыз, иә. Енді қажетті оттектің көлемі сұрап тұрғандықтан, оттектің алдында да теңестіру кезінде 6 коэффициенті қойылады. Оттектің үстінде жоғарғы жағында x литр бөлімінде қалыпты жағдайдағы көлем 22.4-ті 6-ға көбейтеміз, иә. Яғни себебі алдындағы коэффициентті ескеруіміз керек. Ал тотығып тұрған глюкозамыздың массасы 180 грамм, бөлімінде глюкозаның молекулалық массасын есептейміз, иә. C6H12O6-ны тең болады. 12 көбейтілген 6 қосылған 1 көбейтілген 12 қосылған 16 көбейтілген 6-ға. Барлығын қосатын болсақ, 180 грамм бөлінген мольға сәйкес келеді екен. Бөлімінде 180 грамм бөлінген моль. Демек, осы жерден x-ті табатын болсақ, 180 көбейтілген 134-те 4 бөлінген 180 сәйкесінше 180 мен 180 қысқарып, бізде 134-те 4 литр оттегі қажет екен деп айта аламыз, иә. Бұл бізде F жауабына сәйкес келеді екен. 28-ші сұрақ. Бейметалдардың суда еріп, негіздік қасиет көрсететін сутектік қосылыстар дейді, иә. Яғни бейметалдары олар суда еру керек, және де сутектік қасиет көрсету керек болатын сутектік қосылыстар табуымыз керек екен. Бұл жерде дұрыс жауап бізде NH3 және де PH3, яғни аммиак пен фосфин болып табылады, иә. Себебі қалғандар жауаптардың барлығын қарайтын болсаңдар, қышқылдық қасиет көрсетеді. Ал бізге дұрыс жауапта негіздік қасиет көрсететін сутектік қосылыстар керек. Оның үстіне азот та, фосфор да бізде бейметал екенін білесіңдер, иә. Жақсы, келесі 29-шы сұрақ. Массасы 12.3 грамм нитробензол алу үшін қажетті 90%-дық азот қышқыл ерітіндісінің көлемі дейді, иә. Ең бірінші реакциядан бастайық. Бензолдың азот қышқылмен реакциясы, иә. Азот қышқыл түсінік оңай болу үшін H2O2 түрінде жазайық. Реакция нәтижесінде бізде
Мына нитротоп сутек бензолдың құрамындағы бір сутегінің орнын басады да, нитробензол, яғни C6H5NO2 және де су молекуласы бөлініп шығады. Енді осы жерде нитробензолдың массасынан біз 12-де 3 грамм алуымыз керек екен, я, реакция нәтижесінде. Ал азот қышқылы ерітіндісінің көлемі соған қажетті, азот қышқылы ерітіндісінің көлемін табуымыз керек. Бұл жерде бір ескере кететін жағдай, бізде ерітінді көлемін сұрап тұрғанымен, есепте тығыздық берілген, я? Сондықтан бірден көлемді табу емес, ең бірінші массаны тауып, сол масса арқылы тығыздықты қолдана отырып, көлемді табуымыз керек болады. Демек, онда бірінші азот қышқылының үстінде 2 грамде бірінші масса табудан бастайық, я? Енді бөлімдеріне сәйкесінше молекулалық массаларын қолданатын болсақ, нитробензолдың молекулалық массасы 12 көбейтілген 6, қосылған 1 көбейтілген 5, қосылған 14 қосылған 16 көбейтілген 2, я? Барлығын қосатын болсақ, бізде 123 грамм бөлінген мольға сәйкес келеді. Демек, нитробензолдың бөлімінде 123 грамм бөлінген моль, ал азот қышқылының молекулалық массасын табатын болсақ, 1 қосылған 14 қосылған 16 көбейтілген 3-ке тең болады 63 грамм бөлінген мольға, я? Бөлімінде, демек, 63 грамм бөлінген моль. Осы жерден X-імізді табатын болсақ, X тең болады 63 көбейтілген 12-де 3 бөлінген 123-ке. 12-де 3 пен 123 өзара қысқарады, нәтижесінде 6,3 грамм нитробензолдың массасы қажет екен. Бірақ, не дейді, бұл жерде 90%-лық азот қышқылы дейді. Демек, бұл алынып қажетті 6,3 граммыз бізде 90%-ға сәйкес келетін азот қышқылы, ал сонда біз толық 100% қанша грамм азот қышқылын алуымыз керек. Яғни, X грамм тең 100% деп X-ті табамыз. Осы жерден X-ті табатын болсақ, 6,3 көбейтілген 100% бөлінген 90-ға, я? X-теп отырғанымыз тең болады 7 граммға сәйкес келеді. Енді біз осы жерден ары қарай көлемді табу үшін M тең ρV дейтін формуланы қолданамыз. Я? Осы жерден көлемді қорытып алатын болсақ, көлеміміз масса мен тығыздықтардың өзара қатынасы арқылы өлшенеді. Ол сәйкесінше 7 граммды бөлеміз 1,45 грамм бөлінген миллилитр тығыздыққа тең болады 4,82 миллилитр. Яғни, бұл бізде А жауабына сәйкес келеді екен. Жақсы, және де келесі соңғы сұрақ. Берілген сызба нұсқаға сәйкес реагенттердің қатысу реті дейді. Бірінші, яғни хлордан тұз қышқылын алу керек. Бұл жерде өзіміз білетінде қарапайым реакция, хлорға сутегін қосамыз. Е? Нәтижесінде бізде H хлор түзіледі. Теңестіреміз. 2. Ары қарай H хлордан хлорды алу үшін біз H хлорға тотықтырғыш ретінде марганец оксидін қосамыз. Марганец O2-ны. Яғни реакция нәтижесінде бізде бұл жерде марганец хлор 2, хлор және де су молекулары түзілетін болып табылады. Ары қарай теңестіреміз енді. 2, 4 қойлады алдына. Жақсы, енді ары қарай осы алынған хлордан калий хлоратын алу үшін біз оған калий OH-ты қосатын болып табыламыз. Е? Яғни уже жауабын тауып алдық, я? Ары қарай көрмей қойсақ та болады, тек қана бір ғана жауап Д жауабына сәйкес келеді екен. Я? Яғни алынған ары қарай калий хлоратын қыздырып, біз калий хлормен оттекке ары қарай ыдыратып алуымызға болады екен. Жақсы, олай болса, назарларыңа рахмет. Барлықтарыңды мегахимия деп аталатын өзімнің жеке курсымда күтемін. Ол курсты қысқаша таныстырып өтетін болсам, негізінен екі бөлімнен тұрады. Бұл жерде бірінші бөлім жалпы бейорганикалық химия тақырыптарына келетін барлық ұбыты нұсқаларын мен қоса теориялық тұрғыда барлығын толық талдап көрсетін боламын. Ал екінші бөлімі бұл жерде органикалық химия, я? Яғни өздерің 10-11 сыныпта оқыған органика пәні бойынша келетін ұлттық бірыңғай тестілеуде келетін барлық сұрақтарды және де органикада мектеп базасында қамтитын барлық тақырыптарды қарастыратын боламыз. Жақсы, онда келесі кездескенше.